Мен. Менде маска жоқ. Саламатсыз. Отыр қойсаңыз қалдырып. Мен Марат Мұсабаев. Сіз ат жөніңіз бола ма? Аға лейтенант Қалдарбек. Отыр қойсаңыз. Жақсы. Менде маска жоқ. Мен рахметке дейін жетуім керек бүгін жұмысқа. Мен кеше бір маска сатып алған да. Оны жұмыстан ұмытып кеттім. Жұмыстан басқа курткамда. Кеше ыстық болғасын мен курткамды неде қалдырып кеткем. Енді маған таңертең қазір жұмысқа бару керек. Маған рахметке барам, мен сәлемде жұмыс істеймін СТО-да. Маған соған жету керек қазір. Соған үш остановка ғана соған бару керек. Мен жаяуда жетер едім. Енді кіріп келсем мына кісі айтады маған маскасыз кірме дейді. Мен айттым, бауырым мына жерде жақын жерде қой, мен жерде салайын деп. Жоқ, болмайды дейді. Енді соны мен таңертеңнен қайдан маска тауып аламын мен? Мен жоқ. Мен мұқтар маска қайдан алам? Онда күнде жарнамада айтып отыр дұрыс па? Жақсы. Неде айтып отыр? Ол жүргізген үшін бұлар даже полностью 50%-ға жеңген азайтын адамдар да. Полностью тасымалдамайды. Және ана автобус толып кетті. Ана алдымыздағы автобус 50% емес. Ол 80% кетті. Мен айтып қояйын, сосын тағы мен істемеймін. Жақсы. Автобусқа шыққанда маска болу керек. Ол сол үшін бұларға тоже жауап береді, түсінесіз бе? Бұларға жетем. Жақсы, мен жауап берем. Мен жауап берем. Енді маған не істейсіздер? Штраф жазасыздар, қамақ қоясыздар ба? Мен сізге айтып қойған жоқпын, өзіңіз агрессивный адам екенсіз. Агрессивный? Мен өйткені шаршадым. Мен үш ай жұмыссыз отырдым. Мен үш ай жұмыссыз отырдым. Мен 42 мың теңге алған жоқпын. Мен қарным аш. Мен енді жұмысқа шыққам да, неге сәлемге. Жұмыс ашты ғой, қашан ашты? Давно ашты ғой, істеп бір апта болды. Бір аптаның ішінде мен наработка жасай алмаймын ғой. Мен СТО-да істеймін мысалы. Да? Мен клиенттерім жоқ қазір. Мен қазір анда күні 6000 аренда подъемный. Мен сол арендан арен шығарып жатырмын, сіздер үшін маған маска дейсіңдер. Мен қайын, шын, мен қарным ашты уже. Мен аштым, мен әйтпесе мынандай агрессивный болмайтын едім, егер мен тоқ болсам. Енді жақсы, мен сіз енді мынау айтылған нені заңды қатаң қатаң. Енді адамбыз ғой, бәріміз адамбыз ғой. Үш остановка жетуге болмай ма? Мен ақшасын төлеп қойдым мінекей мынаған. Кешке дейін ақ қоюға болатын еді ғой. Кеше кешке дайындап қоюға болатын еді ғой. Мен айтып тұрмын ғой бауырым, мен кеше жұмыстан машинамен кетіп қалдым. Мен курткамды ұмытып кеттім жұмыста. Курткамның қалтасында кеше таңертең салқын болғасын курткамен барғанмын. Курткамның қалтасында маска болды. Сол маска сонда жатыр жұмыста. Мен таңертең үйден шықтым, қалтамда маска жоқ. Енді жұмысқа жету керек, үш остановка ғана. Енді біз адам баласымыз ба, әлде мал болып кеттік па вообще? Қазақ біз мал болып кеттік па? Айтқанына көне саламыз. Шын. Сіздер қазір мен қолымды бұрап алып кетесіңдер, ладың да? Одан не үшін? Не үшін? Не үшін бұрайын бесіп? Жоқ, енді штраф саласың ба? Не істейсің? Маған жұмысқа бару керек. Сізге не істеу керек? Ол кісі түсу керек па? Түспеймін мен. Мен жұмысқа барамын. Сіз мысалы, мен де адам баласымын. Сіз айтып, інім, мен асылып деген жетпедім. Сіздің видеоңыз бар, сіз үйтіп. Түсіремін мен. Иә, мен сіздікі де бар. Иә, ат жөніңізді айтыңыз. Масканы шешіп тастаңыз. Мен ат жөнім, ат жөнім міне. Асахаев деген. Енді қараңыз аға. Иә. Сіз келдіңізде мына жерде жанжал шығардыңыз. Мен саған айттым ғой, мен үш остановка ғана маған жету керек. Сіз өйтіп айтқан жоқсыз, тоқтаңызшы, өтініш бір минут. Иә, мен ашулымын, мен бәріне наразымын. Тоқтаңыз иә. Неге? Мен митинг кешке алам. Мен сондай адаммын. Мен де адам боласыз. Сіз сондай активистсіз ба ғой? Активистсіз ба? Жоқ, әскери емес. Сіз жетіп алам десеңіз, мен ақ бедем. Өзіңізбен өзіңіз жанжал шығарып көріп тұр. Мен сізге айттым ғой, бауырым, кетсек де. Сосын бастап, мен алдына айттым ғой, жүре бер деп. Мен вообще түркім де келген жоқ. Одан кейін айттым, жүре бер деп айттым. Сосын түсіре бастадым мен. Иә, сіз айттым, мен мойындаймын, айтқан жоқ емес, айттыңыз. Бірақ сіз өзіңізге өзіңіз, мен ақ бедем. Просто сіз өзіңізге өзіңіз аға жанжал шығарып жатырсыз.